Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Абайдың биылғы 175 жылдық мерейтойында хакімнің Қадири халімізше 45 сөзін талдауды негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Бүгін сол дәстүрді әрге жалғастырмақ ниеттеміз. Біз 19-шы қара сөзге келіп жатқан жайымыз бар. Әдеттегідей екі адам болып бұл қара сөзді талдаймыз, шама шарқымыз әрине. Менің серіктесім, әріптесім, белгілі этнограф ғалым Асылбек Байтанұлы. Әдеттегідей өзі кішкентай ғана төрт елдей ғана қара сөз екен. Мен толық оқи салайын бұны, сосын әңгімемізді ары қарай жалғастыратын боламыз. 19-шы сөз. Адам ата-анадан туғанда есті болмайды. Естіп, көріп, ұстап, татып ескерсе, дүниедегі жақсы жаманды таниды дағы сондайдан білгені, көргені көп болған адам білімді болады. Естілердің айтқан сөздерін ескеріп жүрген кісі өзі де есті болады. Әрбір естілік жеке өз іске жарамайды. Сол естілерден естіп білген жақсы нәрселерді ескерсе, жаман дегеннен сақтанса, сонда іске жарайды, сонда адам десе де болады. Мұндай сөзді есіткенде шайқақтап, шалқтанып, не салбырап, салғырттанып естісе, не есіткен жерде қайта қайыра сұрап оғайын деп тұшынбаса, не сол жерде сөздің расына көз жетсе де шыға беріп қайта қалпына кетсе, естіп-естіпей не керек? Осындай сөз танымайтығын елге сөз айтқанша өзіңді танитұғын шошқаны баққан жақсы деп бір хәкім айтқан екен. Сол секілді сөз болады депті. Енді бұл жерде айтушы мен тыңдаушы мәселесі ғой, Абайдың өзі сөз түзелді, тыңдаушы сенде түзелді дейді жалпы. Мына сөз деген адамның өзі ғой енді. Мына сөз түзелді дегеніміз тыңдаушы сенде түзелді. Абай қай жағынан да мына кез келген нәрсені айтуға бір құқығы бар, соған лайық болу деген ұғым бар ғой. Абайдың Абай болып отқанда сол ғой, сол сөзді өз табылады, өз болмыс сол сөздің ішінде демалып тұрады деген секілді. Енді Абайдың сол сөз айтушының өзі сөз түзелді дейді. Тыңдаушы сенде түзел дейді. Өйткені өз түзелген адамның өзгені түзуге қақысы бар. Өз түзелмеген адамның салғырттық бар адамның біреу түземекке қақысы жоқ қой. Сондықтан мына енді 19-шы қара сөз жаңағы мына есті адам дейді. Осы жерде бір есті адам туралы мына адам дейді. Естілердің айтқан сөздерін ескеріп жүрген кісі де өзі де есті болады дейді ғой. Сол есті, мынау енді қазақтың былайша айтқанда жақсы адамы ғой енді. Қазақ айтады ғой, жақсылардың кеудесі алтын сандық деген секілді. Немесе ағалманың ағынан көгі жақсы, жаманның болғаннан жоғы жақсы. Бір көргенде адамға ғұмыр қосқан атыңнан айналайын қайран жақсы дейді ғой. Жақсымен жаңағы жарты сағат жаманның өтіп кеткен ғұмырындай дей ме? Жақсымен жаңағы бірге жүрген жарты сағат жаманның өтіп кеткен ғұмырындай деген секілді. Сол жақсыны айтып отыр, енді естілерден тек естілік жұғады ғой енді қалай болғанда да. Мына адам енді не десеңіз де, мына адам ата-анадан туған есті болмайды, естіп көріп ұстап татып дейді ғой. Себебі енді қазақ осы сөзді есті көре көре көсем сөйлей шешен боласың дейді ғой енді. Арасында адамның көсем болуы, шешен болуы ол туа бітті дүние емес, енді көре көреден болатын жаңағы ағалмас, қақталған ағалмас шығу үшін ол өзінің белгілі шлактерінен арылу керек, процеске түсу керек, қозғалысқа түсу керек деген секілді. Адам бірден салбырап тұлға болып тумайды, не десеңіз де. Осы дүниелерді айтып отыр Абай. Енді мына мен осы жерде бір дүниені айта кетіп өзіңізге сөз кезегін бермек бұнасы екен. Мына есті адам жақсы адам дегеннен шығады ғой. Мына жалпы зиялы деген сөздің өзі, зия деген сөздің өзі парсының сөзі дейді. Бұл өзі нұр таратушы, нұр шығарушы деген ұғым екен. Нұр зия деген аттың өзі де сол келіп тұр ғой. Иә, сол зиялы дегеніміз сол өзінен нұр таратушы адам дейді. Енді мына арабтың бір мақалы бар екен ғой, құр арбаның шиқылы көп. Өзім жақсы адам деген мейуалы ағаш іспетті секілді ғой. Өзі мына тәкаппарлық деген нәрсе, даңғойлық деген нәрсе, өзі басында жемісі бар адам өзі мейуалы ағаш секілді. Соншалықты ізетті, соншалықты кісілікті, соншалықты парасатты болады ғой. Мына дарақ ағаштар болады ғой, бір қақиып тұрады, не саясы жоқ, не көлеңкесі жоқ. Сол секілді адам мына білімсіз болған сайын тәкаппар, сол мына тәкаппарлықтың да бір белгілі бір ұғымдарын айтқан кезде. Енді біз өзіңіз біліп отырсыз, тағы да бағана жаңа сөздің
күшігін шығарып кеттім. Біз қазақтың тарихында 20-шы ғасыр деген бір өте ауыр ғасыр ғой. Мына Абайдың өзі Единица кеткенде не болады? Өңшегінде көп шуылдақтың еті бар, белемесе бір кемелдеп, кілең бір жақсыны, заттыны, зиялыны сыпырып кеткен бір ұғым ғой енді. Осы біздің кейде мен айтқан едім мына қазіргі мүмкін жастықтың да албырттығы мүмкін бұл бір ғылыми дәйегіде жоқ сөз болуы мүмкін, бірақ осы пікірімді мен әлде қуатты деп есептеймін. Мына қалай болғанда да мына әуезовтер Әлихан Бөкейхановтарды көрді ғой. Жоқайларды көрді ғой. Е, мысалы. Мына қазіргі мына біздің енді бізде өзімізді бір оққа санаймыз ғой, енді бір оққандардың санатында, зиялының санатында санаймыз. Бірақ менің түсінігімде мысалы мына біздің аға бүгін кешірсін, мына жалпы біздің зиялы көрмегеніміз сезіліп тұрады. Бір. Жалпы мына біз зиялы деген кім екендігін көрмегеніміз мына көрініп тұрады. Өйткені кеңестік зиялы дегеніміз мекемтас айтпақшы ол жаңа тұрып басқаша бір социалистік тұрпаттағы бір орыстық өлшемдегі бір бет пішінді ақыл санасының барлық бір орыстық өлшемнің қайшысына түскен зиялы ғой өзі. Бір ана зиялы деген бөлек. Сондықтан да мына сәдуақастардың мына жаңағы смағұлдарды айтамын, немесе әуезовтердің мына жаңағы қаныштардың әлкейлердің жангешілігі деген мүлде бөлек қой. Өзімнің не екенін білмеймін. Мына біздің мысалы бір белгілі бір ұлттық мәселелерге келгенде де сырғақтайтын біз табанымыздың тағы мына тайғанақ мінез екі тіл дейді ғой. Осы біздің шындап келгенде мына өзімнің айтайын мына зиялы көрмегендігім менің сезіліп тұрады. Өйткені мына зиялы деген мынау екен ғой деп оққан адамды көріп жүрміз ғой. Бірақ зиялы дегенде өзі сол әйтеуір жоқ болса да зиялы былай болған екен ғой деп жалпы мына алаш арыстарымыз бағдар тұтамыз. Осы мына естіліктің кетуі де мына естілер деген ұғымнан шығып отыр ғой. Асеке ары қарай осы сөзді өзіңіз ширатып алып кетсеңіз. Енді жаңағы адам ата-анадан туған есті болмайды деп отыр ғой енді. Арасында да туады адам, өседі, өнеді, өледі дейміз ғой. Иә. Бұны Абайда жаңағы дүниенің есігін ашады өлең мен жер қойнына кірер денең дейді. Осы екі орталықтағы адамның азды көпті ғұмырының өзі біздің қазақ үшін мынау қазақтың фольклоры болып келген деп ойлаймын мен осы жерде. Жаңағы осы бүкіл жаңағы естіу, көру, ұстап, тату, дүниенің жақсы жамандығын айыру, білу осының бәрі қазақтың өмірі педагогикасы жаңағы фольклормен астасып отырды деп. Кигіз кітап дейтініміз де сол. Кигіз кітап дейтініміз осы ғой. Жаңағы енді бала жаңағы тубасап, тәй-тәй, санамақ, одан кейінгі жаңағы жұмбақ, жаңылтпаш, ой өрісін көтеру. Осы естілікке ақырын келе жатқан баспалдақ. Жұмбақ, жаңылтпаш, одан кейінгі өлеңдер, танымдық тұрғыдағы. Сосын мына біз қазір шөптердің аттарын, өсімдіктердің аттарынан біз ажырап қалдық қой. Изен мен тарлауды жусан менен бетегені айырмайтын, бетегеден бек жусаннан аласа дейді ғой. Осы нәрсеге сөзіңіз осы мектен осы сөз шөп танитын адамды сайдал дейді екен ғой. Иә, сондай адамдар сайдал, мысалы құсбегі дейміз, атбегі дейміз, оның өзі ат сейіс жаңағы. Осының бәрі жаңағы Күрең Байсаншы сияқты, мұның бәрі жаңағы фольклорда тұр. Өстіп келеді де мысалы 12-13-ке келген кезде жаңағы ғашықтық жырлар, өйткені оның баланың сана сезімі өсіп келе жатыр. Сосын шешендік сөздерді меңгерте бастайды. Жаңағы Абай жолында бір Абайдың әгі Құнанбайдың Абайды бір ұсақ түйек істерге жұмсай бастайтында жаңағы анаған барып кел шешіп кел деген кезде қарасаңыз баланы он үш отау иесі деп есін қалыптастырып жаңағы бүкіл фольклорлық жаңағы есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы, Шыңғыс ханның олжасы, Тәуке ханның жеті жарғысы, одан кейінгілердің бәрінің сол кесік, жаза, үкім, бұның бәрін жаңағы бала ести, жаңағы өзінің сол есіне қарай ауылдың иесі, немесе елдің ағасы, би болатын бала, немесе әйтеу есті бір адам болатындығын осы арқылы тәрбиелеп шығарған деп айтамын. Жаңағы естінің адамның адамгершілігі жақсы ұстаздан болады деп жаңағы бір жақсы адамды жаңағы ұстаз тұрып қазақ баласын тәрбиелеген ғой. Иә. Жаңағы есті тағы да бұл жерде айтамыз ғой жаңағы жаман болады, ұят болады, обал болады дейді. Жаңағы осы үш ұғым біздің анау арғы түп бабаларымыздан келе жатқан ұғым бұл. Өз дінге де ешқандай қатысы жоқ. Осының бәрін ұққан адам есті болады, жаңағы зиялы дейміз. Сосын бала кезімде енді ата әжелеріміз айтып жататын, не деген білімді кісі деп бір ақсақалдар дейін мен
Şal kempirin kolunda özkündükte solay tıngdap östük koy. Sonda ne degen bilimdi kisi olsun men oylayım. Keyinirek ol kisi eşkanday okumagan diplomu jok jağı öz aytpas. Onday kisi emes. Mümkün bastauştık kana bilimi bar ma jok pa. Bırak son aytat ne degen bilimdi kisi. Енді ойлап отырсам, сол білімді деген сол екен. Ал енді біз қазіргі білімнің өлшемі, әлгі 1000 министрден бір жапырақ қағаз артық деген сөз бар. Қолында қатырма қағазы бар, жоғары оқу орнын немесе одан болмаса колледж бітірген адамды біз стандарттап қойдық білімді жағымыз. Білімді деп осыны айтатын болдық. Ал образованный деп сонда жа орысша айтқанда сондай адам. Не? Ол өлшемнен біз кетуіміз керек. Ал мен бастық жаңа мен қолымда дипломым бар, мен мықтымын. Ал дипломы жоқ басқа адамдар жаңағы білімсіз деген сияқты. Сондықтан қолында білімі бар, дипломы бар, билігі бар адамдарды ғана тыңдайтын болдық. Енді сол сондай адамдардың айтқанын талқыланбай жаңағы, талқыланбайды. Ол қате ме, ол дұрыс па? Біздің қоғамның сыңар жақ болған аурудың осы отыр ғой жаңағы. Осы сәке талқыланбайды деген сөзіңізді ары қарай мен кішкене пілтелеп алып кетсе. Мына өзіңіз білесіз, қазақтың бір өте руханиятында орасан бір еңбек сіңірген адам бұл Әсем Құлып қой, алдындағы әңгімемізді айтқанбыз, Таласбектің. Енді сол кісінің бір оқығаным жоқ деген мақаласы бар. Жалпы мына сіздің бір қазақтағы бұл Каршинский деген мына Украинаның бір саяси қайраткері бар. Сол айтатын мынау республика мемлекет болу үшін, жалпы мемлекеттік мазмұнға ел өту үшін, республикалық деңгейге өту үшін кез келген ел. Ол кез келген, мысалы, мына есті сөз публика мен полемиканың деңгейінде талқылану керек деп. Дискурс болу керек қой бізде. Мысалы, жаңағы өзіңіз білесіз, мысалы, біздің қоғамдағы жаңа есті дегеннен шығып отыр ғой. Бір есті сөз айтса, сол Таласбектің өзі де соны пұшайман болып айтады ғой. Жаңа бейне бір қазақ халқы сен бір деңгейін еңбектеніп жазасың дейді жаңа. Жылдап жазасың, айлап жазасың, ә, енді осыны, енді сен оқырманға қарымтасын күтесің дейді жаңа. Енді немене болар екен деп, сөйтсең жаңа құлағына тас мақта тыққандай, біздің қоғам дейді мұна мақтадан жасалғандай, өнсіз сор болады тұрады дейді. Ештеңе жоқ. Мысалы, шындығына келгенде бізде, ол жазып жүрген өзіңізде білесіз, қалай болғанда адам бір өзінің бір дүниесінің, бір қарымтасын немесе оның бір кері байланысын білгісі келеді ғой адам, мысалы. Не десеңіз де, мысалы, кез келген шебер өзінің бір жасаған дүниесі сатпаса, ол ары қарай белгілі қозғау тудырмайтын болса, одан кейін оның мәні де болмайды ғой, қозғау салмағаннан кейін. Мысалы, сіз сөйтіп айлап жылда біздеген дүниеңіздің ешқандай қарымтасы болмаса, тырыс еткеннен жоқ жататын болса, одан кейін сіздің екінші шабыттан бақ дүниеңіз қалай болады мысалы? Осы жағынан келгенде мына бізде бір есті түйлілер жазатын болса, тым тырыста бір ал ессіздік бір болса, соның артына қаншама адам дегеніңіз осы жыртыс таратқандай апыр топырын шығарып, мысалы, болмайтын бір дүниелерді әңгіме қылып отырамыз. Сондықтан мына Абайдың өзі жаңағы естілердің сөзін естісе дегенде айтып отыр ғой, мына сонда ана жаңағы естіп отырғанда естіген секілді өң жасап, түр жасап, ұяламын деген көңіл үшін деген секілді шыға ұмытатын. Сонда ана Абайдың өзі айтады ғой жаңағы, жүрегіңмен тыңдамай құлағыңмен қармарсың, сөйтіп тұрып соларға қалай ғана зарыларсың дейсіз. Осы бізде осы жерде екі категория анықталатын секілді. Есту деген бар да, тыңдау деген бар секілді. Есту деген сіз тырс еткен физикалық бір нәрсе, тарс еткен нәрсе бұл, оны сіз естисіз, бірақ тыңдау деген нәрсе бұл бөлек нәрсе ғой. Жалпы біз тыңдаудан кеткен секілдіміз, есту бар секілді бір дүниелерді. Ал тыңдауда қорытынды бар, пайым бар, парасат бар, бір түйім бар, синтез бар деген секілді дүниелер ғой. Ары қарай өзіңіз жалпы осы біздің мына жаңағы сұрақты өзіңізге қайта айландырып қойғым келеді. Неге осы біз мына бір жақсы нәрседен келген кезде содан бір сол жақсының нарқын тануға, е, жақсы дүние айтылыпты ғой деп жаңағы соны бір талданбайды. Неге бізде солай? Неге бізде осының себебімізді немен түсіндіресіз? Түпке тұрғысыз бір бет жаққан ит қапқанға болуға айтып айтпауға ауыз бармайтын бір дүниелерді үлкен оқиға қылып отырудың осының неліктен осындай жағдайдан сіз қандай деңгейде пайымдаған болар едіңіз осыны? Бұл жаңағы ұлы Таласбек деп айтайықшы, ұлы Таласбектің де қолына қалам алдырып пұшайман қылған жағдай еді ғой. Енді
Абайдың өзі өлеңдер мен қара сөзі бір-бірінің тәпсірі ғой. Жаңағы Абай айтады ғой, қызды айтсам, қызықты айтсам, қыздырмалап тыңдар едің әр сөзім мыңға болады. Сосын жаңағы айтады, жартасқа бардым, күндайғай салдым, одан да шықты жаңғырық дейді. Мынау есті сөз айтса, құлағымыз естімей қалатыны жаңағы құлақ. Рас айтасың, есту, есту бір бөлік, оны құлақтан өткізіп, жүректен, құлақтан өткізген жүректің сүзгісінен өтіп, көкеге қондыру бір басқа. Мынау есті сөзді, есті сөзге мынау құлақ асатын адам аздау сияқты. Шынында да мынау қазіргі күні попса дейді ғой, осындай жанрдағы сөз нәрселердің бірі жалт-жұлт еткендерді жұрт көп тыңдайды да. Ал анандай даңғыр-дұңғырдан гөрі бір есті нәрсе айтқанды халық қабылдай бермейді. Осы жерде осының өзі біздің өзі бір әлдебіреулердің бір бағыттап отырған сияқты болып маған елестейді. Биыл мысалы үшін алайықшы, мысалы биыл Әл-Фарабидің 1150 жылдығы. Осы Әл-Фараби туралы бір айтып жатқан адамдар аз. Оның Әл-Фарабидің өзінің айтқан сөздері бар, поэзиясы бар, музыка болсын, астрономия, физика, қай ғылым болмасын, Әл-Фарабидің осы бізге жалпы адамзат баласына бір қажеттілікті нәрселер бар, есті сөздер. Орасан тұлға. Орасан тұлға. Енді осы туралы айтып жатқан ешкім жоқ. Оның орнына жаңағы Шыңғыс хан қазақ па? Шыңғыс ханның руы кім? Сақалды қалай қою керек? Бала қысқа болу керек пе? Осындай бір жаңағы өмірге қажеттілік аз, біздің ұлтымызды алға сүйремейтін, естілікке сүйремейтін бір тақырыптар өмір өкінішке қарай ең қызу талданатын тақырыптар болды. Бұл енді қоғам танудың, социологияның бір өзінің бір талқылайтын нәрсе шығар, бірақ бұл бұдан біз ешқашан тыс кете алмаймыз. Өйткені осы қоғам, біздің қоғамымыз жаңа қазақ қоғамы бір салиқалы ойларды айтып, салиқалы тақырыптарды қозғап, жаңағы ел боламын десем бесігін түзе деп Мұхтар Әуезов айтады ғой, соның сияқты ел боламыз десек біз сонда есті сөзге құмар болу, естілер тыңдауымыз керек. Қазір мынау коучтар көмек бітті ғой, жаңағы бір ана бәленшекең түгеншекең ері де әйелі де әйтеуір бір қазақша кейде қуанасың осы қазақ тілінде осыны айтып жатыр ғой деп. Бірақ осы сылдыр су ма, ол рас па, оның түбінде нәтиже бар ма, осыдан бір жаңағы адам баласы нәтиже алып өміріне керектене ме, ол мәселе жоқ дегенмен деп сондай бір тыңдайды адамдар, тыңдайды. Бірақ та не тыңдап жүр, оны сүзгіден өткізіп жатқан не тағы жоқ. Олардың салдары қандай болады? Біз нәтиже мен салдарды айырмай қалған халықпыз ғой. Нәтиже деген бір бөлік, результат деген бір орыс сөз бар мысалы. Оның результаты қазақша нәтиже және салдар. Әгі жеті атасын білмеген жетімдіктің салдары дейді ғой. Жетімдіктің нәтижесі емес, жетімдіктің салдары. Сол сияқты есті сөзді аз тыңдайтын сияқтымыз. Есті сөзді аз тыңдағандықтың аяғы есерлікке келе жатыр. Қазір сөзге бағыну, естілерді тыңдау, үлкендердің есті сөзін тыңдағаннан кейін кемшілігің болса қоя салу, бұл жоқ, бетпақтыққа кетіп барады жастар қазір. Мысалы жаңа поэзияда болсын, әдебиетке алайықшы мысалы. Бір үлкен болсын, кіші болсын, көкірегіне түйген біреу бір есті сын жазсын. Соны жаңағы жан жақта кеп бір ненің айтақтатып отырып, бір топ қосып, әгіні жаңағы итер шығып сөйтіп жібереді, жаңа ит қосқан дейді ғой, сондай бір деңгейге шығарып жібереді. Бұл жаңа естіліктің кетіп бара жатқандығы, жаңа ес мындай нәрсені енді Абай осындай сөз танымайтын елге сөз айтқанша өзіңді танитұғын шошқаны баққан жақсы деп айтты дегенде шынында да бұл қиын мәселе. Дегенмен де мен енді өзімше ойлаймын, осы есті сөз қайтадан оралады. Жаңа үмітсіз шайтан дейді ғой, әгі үмітсіз шайтан, болашақта осы есті сөзге қайта ораламыз. Мысалы жаңа күнделікті анау тереңге кетпейік, күнделікті осы өміріміз алайық, тойға барамыз, отырамыз, жаңағы сықиып киініп аламыз да дайын жаңағы тамадалардың сценарийлі сөзін тыңдаймыз, өтірікті шынды күлеміз, соның ойынына ұнатпасақ деп отырамыз. Жаттанды әншілеріміз, музыканттарымыз келеді. Бұл жаттандылық өмір.
Ал одан бурунгу кезде ондай эмес эди ғой. Бирок мына қазіргі бір сол той бизнесіне сонда қарсылықтардың көбеюі бұл дегеніміз біздің ақыры сол жететін нүктесіне жетіп алғанымыз не төмендеген немесе жоғарылаға шарықтаған шегіне жеткендігіміздің енді бізге кері ойлану процесі біздің қоғамды басталғандығы деп мен өзім солай ойлаймын. Яғни біз еске бағынуға кірістік. Енді кірістік деп ойлаймын. Рахмет. Жалпы мына бір данышпандардан қалған сөз бар ғой, сен не жейтініңді айтсаң, мен сенің кім екеніңді айтамын деп. Осы жерге сен не жейсің, не жейтініңді айтсаң, мен сенің кім екеніңді. Дәл осы сөзге де біз мынандай бір ой қосақтағымыз келеді. Сен не көретінің, не істейтініңді айтсаң, мен сенің кім екеніңді айтамын деп. Себебі енді адам сол көріп отырғаны, естіп отырғандағы дүниесі мен адамның нарқы шығады ғой. Егер біз шындап келгенде мынандай жаңағы мысықмау ұйтылық шындап келгенде осындай бір музыканы тыңдап, осындай бір есер әңгімелерді тыңдай беретін болсақ, біздің өзімізді тұтынып отырған затымызға қарай, біздің де ақын есіміз соған қарай әрекет жасайды ғой. Мысалы мына IQ деген бір белгілі бір адамдағы мына білімнің көрсеткіші бар ғой. Білім көкжиегі. Көкжиегіндегі. Мына оны білейін деген эффектісі деген эффекті бар. Сонда бұл өзі 20-шы ғасырдың басында қаланған ілім екен ғой. 1970-ші жылдары осы жерде бір тағы бір дүниені айта кеткім келеді. 1970-ші жылдары мысалы осының негізін салған адам мынау 70-ші жылдармен енді салып кетті ғой ол кісінің. Ағылшын ғалым болу керек атын ұмытып отырмын, Джейми ма содай кісі. Сонда мына Плин деген Джеймс Плин болу керек, сол Плиннің өзінің атына эффектіс деп аталады. Сонда мына 70-ші жылдардағы адамның IQ-ы мен қазір 2000-ші жылдардағы IQ-ды салыстырған кезде адамның төмендеп кеткендігін айтады. Біз енді мынау ғасырлар өткен сайын, уақыттар озған сайын керісінше адам ақылды болып келеді деп ойлаймыз ғой. Ал бұл жердегі мәселе критикалық ойлау, сындарлы ойлау, пайымдай алуына қалғанда 2000-ші жылдардан кейінгі ахуал өте төмен екен тіптен. Себебі қазір мына біздің кез келген қолымыздан мысалы интернетті бір сәт өшіп қалатын болса, немесе бір сәт техника жоқ болатын болса, біздің бір нәрсені айта қоюымыз да қиын екен. Қазір мына жасымда мына қыл жақтап біздің жігіттер айтып жүреді, жасымда Абай айтады ғой, ғылым бар деп ескермедім десе, қазір жасымда Google бар деп ескермедім, пайдасы. Егер Google жоқ болатын болса, қазір әлем бір түнек секілді болып кетеді. Қазір кез келген нәрсе содан іздеп жүріп тауып, сол Google мұғалім, Google шәкірттер деген пайда болды. Ол жоқ болатын болса, ештеңе де жоқ деңгейдегі. Енді шындап келгенде бұл білім емес қой. Бұл бар жоқ ақпарат қой. Білім деген адамның өзінің пайым, өз көзқарасы, өзінің автономды ойлай алуы ғой. Сондықтан мына әрине мына естілік дегеніміз дүниені айтып отыр Абай. Бұл өте үлкен актуалды дүние ғой деп есептеймін. Бұл жалпы мына адамзаттың жаңа IQ-дан басталады. Осы тенденция екен жалпы адамның әлсіреп бара жатуы. Бір жағынан мынау енді техникалық жаһанданудың процесіндегі енді өмір замананың өзі тудырған мәселелер болса керек. Рас, бізде сол үміт дүниесімен сөзімізді аяқтағымыз келеді. Енді дәуір ауысу керек, бәрібір де дүниенің шындығы ертегіде бір мұратына жетіп аяқталатын еді ғой, сол жақсылық түбі болып адамзаттың, жалпы адамзаттың тарих, тұлғаның тарихы деп, сол тұлғалық таным ол жеке пайымнан, парасаттан келеді ғой деп есептейміз. Аса айта қосар сөзіңіз бар ма? Жоқ, енді қосыламыз ғой. Иә. Құрметті көрермен қауым, біз 19-шы қара сөздің де аяғына келіп жеткен жайымыз бар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.